әйелін өлтірді деп айыптаған экс министр қуандық бишімбаев соттағы соңғы сөзін аяқтады айыпталушы бишімбаев басма түскен сынақтан өте алмадым деп айтқан сондай ақ Марқым салтанаттың өліміне әкеп соққан іс үшін кінәлі екен мойындады бірақ нүкенованы қасақана өлтірмедім деген ұстанымынан тайынбат. ал екінші айыпталушы бақытжан қылмысты жасыру ниеті жеткізді тараптан кешірім сұрады сотталушылар алқа билерден әділ шешім шығаруды сұрады келесі сот отырысы оныншы мамырға жоспарланды